Қазақстанда Сарыарқа магистралды газ түтігінің құрылышының аяқташына аз қалды. Еске сала кетсек, долбор Қазақстанның бірінші президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасымен ішке асырылуда. Мақсаты Қазақстанның борборын газдаштыру, борбордық жана өлкенің түндік аймағын, ошондой эле өлкенің энергетикалық қауіпсіздігін жоғарылату. Алғашқылардан болып газменен 2 миллион 710 мың адамды қамсыз қылу көзделген. Долбордың нарқы 267 миллиард теңгені түзет. Қаржылоонун суммасы 102 миллиард теңгени түздү. Баалуу кагаздар куралдарын пайдаланунун аркасында мында анын өзгөчө уникалдуулугу бар. Пайыздык чен 10% түздү.